Ассаламу алейкум, еліміздің басты арнасында түскі жаңалықтар, студияда Талғат Алман, алда көретіндеріңіз. Бүгін әлеуметтік серіктестік және әлеуметтік еңбек қатынастарды реттеу отырысында жұмысшылар мен жұмыс берушілер арасындағы бас келісімге қол қойылды. Ақшта зертхана қызметкері техникалық қателік салдарынан Эбола безгегін жұқтыруы мүмкін. Бұл туралы федералды билікке сілтеме жасаған Нью-Йорк Таймс газет хабарлады. Малайзияда су тасқыны салдарынан қауіпсіз жерге көшірілген тұрғындар саны 80 мың адамға жетті. Дәл қазір елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен Қазақстанды жаңаша индустрияландыру 2014 жылдың және бірінші 5 жылдықтың қорытындылары атты жалпы ұлттық телекөпір өтіп жатыр. Шарада жүзеге асқан жобалардың жұмысы көрсетіліп, жаңадан ашылатын кәсіпорындар таныстырылуда. Жалпы ұлттық телекөпір барысында аймақтар елбасына 2014 жылдың және алғашқы 5 жылдықтың нәтижесі бойынша қорытынды есеп беруде. Индустрияландыру картасы шеңберінде бірінші жарты жылдық ішінде 20-дан астам кәсіпорын қолданысқа тапсырылып, 2000-ға жуық жаңа жұмыс орны құрылды. Екінші жарты жылдық жоспар бойынша елімізде 100-ге жуық нысан ел игілігіне тапсырылуға тиісті. Жаңа өндірістер 8000-нан астам қазақстандықты жұмыспен қамтиды. Ал бүгін кешкі сағат 21:30-да арнамыздан Тәуелсіздік сарайында өткен телекөпірдің көрсетілімінен дайындалған арнайы репортажды тамашалағысты. Телекөпірге дейін алтын сапа парыз сыйлығы берілді. Астанадағы Тәуелсіздік сарайында өткен салтанатты шарада үздік кәсіпорындардың басшылары, бизнес өкілдері жиналды. Алтын сапа сыйлығы өнімдер мен қызмет көрсету саласындағы жақсы нәтижеге қол жеткізгендер үшін беріледі. Биыл байқауға қатысуға 293 өтінім келіп түскен, олардың дені орта бизнес өкілдері. Ал парыз сыйлығы үшін биыл 584 кәсіпорын бақ сынады. Солардың арасынан қоғам үшін әлеуметтік мәселелерді шешетін жекеменшік кәсіпкерлік субъектілері іріктелді. Мұнымен қоса бүгін Қазақстанның ең үздік тауар белгісі де анықталатын болады. Бүгін Қазақстан Республикасы үкіметінде әлеуметтік серіктестік және әлеуметтік еңбек қатынастарды реттеу жөніндегі республикалық үш жақты комиссияның кеңейтілген отырысында жұмысшылар мен жұмыс берушілер арасында бас келісімге қол қойылды. Келісімді дайындауға кәсіподақтар федерациясы, Қазақстанның еңбек конфедерациясы, Қазақстанның еркін кәсіподақтары конфедерациясы, ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен жұмыс берушілердің салалық қауымдастықтары қатысты. Құжат тараптардың халықты жұмыспен қамту, еңбек өнімділігін арттыру, әлеуметтік қамсыздандыру саласы мен әлеуметтік әріптестіктердің дамуы салаларындағы бірлескен қызметтерін анықтайтын бас құжат болмақ. Үкімет тарапынан келісімге қол қойған премьер-министрдің бірінші орынбасары Бақытжан Сағынтаевтың айтуынша, құжатты қабылдау әлеуметтік әріптестік институт құрылымының 20 жылдық мерейтойымен тұспа-тұс келіп отыр. Жаңа келісімнің тағы бір ерекшелігі, ол биыл қабылданған кәсіподақтар туралы заңды есепке ала отырып әзірленген. Вице-премьер сондай-ақ республикалық комиссия төрағалығындағы өз миссиясы аяқталғанын, келесі жылдан бастап еңбек қатынастарын реттеу жөніндегі республикалық кеңестің үш жақты комиссиясын жуырда қызметіне кіріскен вице-премьер Бердібек Сапарбаев басқаратынын мәліметті. Бірінші рет осы үш жылдық біздің келісім шартымызға өз республикамыздағы жұмыс істеп жатқан барлық республикалық деңгейдегі кәсіподақтардың ұйымдары қатысып отыр. Бұл келісім шарт барлық жұмыс берушілер, барлық жұмысшылар үшін бірдей міндетті болып есептелінеді. Ертең жұмыс берушілер мен жұмысшылар салалық келісімшартты жасағанда, немесе ұжымдық келісімшарт жасағанда, осы біздің шартымыз негіз болып есептелінеді. Ақшта зертхана қызметкері техникалық қателік салдарынан Эбола безгегін жұқтыруы мүмкін. Бұл туралы федералды билікке сілтеме жасаған Нью-Йорк Таймс газеті хабарлап отыр. Басылымның жазуынша төтенше оқиға Атланта қаласындағы ауруларды бақылау және олардың алдын алу орталығында болған. Аталған қызметкер Эбола вирусының үлгілерін тексеру кезінде бетперде кимей, тиісті қорғану шарасын сақтамағанынан болып шықты. Қазір ол 21 күндік карантинге байланысты оқшауланды. Одан басқа осы зертханаға бас сұққан орталықтың тағы 12 қызметкері қатаң тексерістен өткізілмек. Естеріңізге сала кетейік, осының алдында дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Эбола вирусынан қаза тапқандар саны 7588 адамға жетті, ал жұқтырғандар қатары 19497 адамды құраған деп хабарлаған болатын. Малайзияда су тасқыны салдарынан қауіпсіз жерге көшірілген тұрғындар саны 80 мың адамға жетті. Премьер-министр Наджиб Тун Разақ
барлық ведомство басшыларынан елдің шығысы мен солтүстігіндегі үлкен судан зардап шеккен халықты тез арада көшіріп, оларға тиісті деңгейде көмек беруді талап етуде. Ең ауыр жағдайға Келентан штаты қалып отыр. Бұл аймақтағы су деңгейі әдеттегі нормадан 1 метр биіктікке дейін асып кеткен. Табиғи апатқа байланысты көптеген тас жолдар жабылып қалды. Кейбір штаттарда темір жол қатынасы тоқтаған. Малайзия билігі бұл табиғи апатты соңғы 10 жылда болған ең алапат су тасқыны деп атады. Биыл Ақтөбенің медициналық колледжі зағип жандарға арналған бөлім ашқан еді. Қанатқақты жоба бойынша 7 студент тегін білім алуда. Көзі көрмейтіндер 2 жыл бойы массаждың қыр-сырын үйренді. Мүмкіндігі шектеулі жандар алғашқы сынақ тапсырды. Бұған дейін қуыршақпен жаттығып үйренген студенттер адам денесіне массаж жасап көрсетті. Сынақ соңы семинар кеңеске ұласты. Онда зағип жандарға білім беру әдістемелер талқыланды. Колледжде ерекше студенттерге бар жағдай жасалған. Арнайы дыбыс қондырғылары, брайль оқулықтары пайдаланылады. Жабдықтауға жергілікті бюджеттен 9 миллион теңге бөлінді, ал оқыту әдістемелерін кәсіби мамандар 1 жыл бойы жасаған. Сынақ қабылдаған ұстаздардың айтуынша, студенттер сенімді ақтады. Өзіміздің мамандығымыз алып, алдағыда осы жұмыс істеп, күніміз көретін. Өте ұнайды өзіме мамандық. Ризамын. Енді санаулы күндерден кейін жаңа 2015 жыл табалдырықтан аттайды. Еліміздің кішкентай тұрғындарын әдетте бірінші болып мемлекет басшысы құттықтайды. Биылғы жылы Нұрсұлтан Назарбаевтың құттықтауын тыңдап, президенттің атынан сыйлық алуға Павлодар облысының әр өңірінен 150 балама бала жолдама алды. Президенттік шараға тек оқу озаттары, білім мен спортта, өнерде үздік нәтиже көрсеткен балалар қатысады. Жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған жеткіншектерде кештің құрметті қонақтары. Балалардың жадында ұзақ жатталатын мереке қызыққа толы болды. Ертегілер еліне саяхат, театрландырылған қойылымдармен қатар президент шыршасында тосын сыйлар да көп болды. Мәселен, мерекеден естелік ретінде балалардың бәріне танымдық кітаптар, түрлі ойыншықтар, тәттілер мен ноутбук, трансформерлер сыйға берілді. Бұл күні аудандардан келген оқушылар қаланың көрікті жерлерін аралап, Жүсіпбек Аймауытов атындағы Қазақ музыкалық драма театры даярлаған ертегінде тамашалады. Мен бірінші рет президент шыршасына келдім. Сіздерді жаңа жылмен құттықтаймын. Барлық балалардың ата-анасы болғанын қалаймын. Алла жақсы өкісін, үлкендерді тыңдап жүрсін. Шекті президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлына осындай әдемі шыршаға мені шақырғаны үшін рахмет айтамын. Сыйлық бергеніңіз үшін рахмет. Бізге қонаққа келіңіз. Біз өте қуанатын боламыз. 2015-ші қой жыл. Әрі басына құт береке әкелсін. Жаңа жылда жаңа табысқа жете берейік, жаңа жыл құтты болсын. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың бұқаралық спортты дамытуға күш салу қажеттігі туралы тапсырмасы өңірлерде ойдағыдай орындалуда. Мәселен, Оралда көлемі 5000 шаршы метр болатын су жаңа дене шынықтыру сауықтыру кешен ашылды. Жобаның жалпы құны 308 миллион теңге. Ғимарат шағын футбол, волейбол, күрес және тренажер залдарымен қамтылған. Сонымен қатар бапкерлер бөлмесі, гигиеналық бұрыш пен медициналық кабинеті де ұмыт қалмаған. Спорт зал үшін ең қажетті киіну және жуыну бөлмелері де талапқа сай. Кешендегі әр түрлі спорт залдарында бір мезгілде 700-дей адам жаттыға алады. Бастысы, мұнда ересектермен қатар жас жеткіншектердің де спортты жандарына серік етуіне барлық жағдай жасалған. Бұқаралық спортты дамыту арқылы қылмыстың алдын алуға, жастардың спортқа деген құлшынысын арттыруға мүмкіндік туады. Сондықтан осындай спорт кешендерінің көпте башылуы ең алдымен жас буын үшін қажет, дейді қала тұрғындары. Көптеп салу керек, жастар жанымен істеу керек, көшеде бос жүрмеу керек. Осындай клубтарда неше түрлі чемпиондар шығады деп есептеймін. Спорт кешені өте үлкен жағдай туғызады. Спорттың айналысына 7 түрлі спорт болады. Бұл жерде волейбол, баскетбол, шағын футбол, бокс, күрес залы және басқа да спорттың түрлерімен айналысуға мүмкіндік ашады. Бұл елбасының, мемлекетіміздің бұқаралық спортты дамытуға бағытталған жұмыстың нәтижесі деп білеміз. Сондықтан біздің жастарды, қала тұрғындарын спортпен айналысуға біз шақырамыз.
Аздаған үзілістен кейін құрлықтық хоккей лигасы жалғасын тапты. Күзгі маусымды алағыл өткізген Барыс әлі де ақсап келеді. Кеше кешкісін Қазанның ақ барысын қабылдаған Андрей Назаровтың шәкірттері 1-4 есебімен есе жіберді. Елордалық командаға қарағанда Татарстан хоккейшілері азулы көрінді. Матч тағдырын алғашқы 2 кезеңде шешіп тастаған қонақтар 3 шайба айырмасымен алға шықты. Барыс сапынан әдеттегідей америкалық бестік қана көзге түсті. Қақпаға соққы жасаудан қалыспаған айдын елері гол соғудың жолын таппады. Екінші кезеңнің орта тұсында Дастин Бойд мергендік танытып, осы маусымдағы 16-шы голын еншісіне жазды. Бұдан арға Барыстың шамасы жетпеді. Соңғы 20 минуттықта ақ Барыс 4-ші шайбыны соғып, ойынға нүкте қойды. Астаналық команда келесі кездесуін ертең Магнитогорскінің Металлургімен өткізеді. Ал Таиландта жаңа жыл мерекесі қарсаңында пілдер балаларға сыйлық таратты. Санта-Клаус кейпіне енген жануарлар 30 градустық шыжыған ыстыққа қарамастан көшеге шығып бүлдіршіндердің көзайымына айналды. Корольдік пілдер саябағының белсенділері осылайша бірнеше мың оқушы үшін мереке ұйымдастырды. Олардың айтуынша жануарлар өздеріне жүктелген міндетті абыроймен атқарып шықты. Балалар Санта-Клаус киімін киген пілдерге дән ырза. Бұл ерекше құбылыс қой. Пілдер Таиланд мәдениетінің бір бөлігі. Жұрттың мерекелік көңіл күйін көтердік деп ойлаймын. Әзірге келіп түскен жаңалықтар топтамасы осындай. Жаңалықтарымызды үш дабл-ю хабар.кз сайтынан көре аласыз.